Жетісу облысында шенеунік мүгедектік құжатын берген үшін пара алып отырған Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау комитеті департаментінің медициналық әлеуметтік сараптама бөлімінің бұрынғы басшысы делдалдар арқылы бірнеше рет 450 000 теңге пара алыпты. Бұл істе одан бөлек Панфилов ауруханасының травматологы мен Сарқан аудандық ауруханасының психиатры және Ақсу ауруханасының УЗИ дәрігері бар. Жең ұшынан жалғасқан жемқорлық ісі Талдықорған қалалық сотында қаралып, экс басшы мен 3 делдал және 5 пара берушіге қатысты үкім жарияланды. Судья оларды кінәлі деп танып, 60, 20, 10 еселенген айыппұл салды. Кесілген соманы төлеуден жалтарған жағдайда төленбеген бөлігі бас бостандығынан айыру жазасына ауыстырылады. Сот үкімімен бөлімнің бұрынғы басшысы 8-7 миллион теңгеге айыппұл төлеуге, травматолық 9 миллион теңге айыппұл салуға, психиатр мен УЗИ дәрігерлері 300 мың мен 700 мың теңге айыппұл салуға, 5 пара берушіге қылмыстық кодексінің 367 бабының 1 бөлігі бойынша 450 мыңның және 1,5 миллион теңгеден дейін айыппұл салынды.